Гаджеттер біздің әр қадамымызды аңдиды дегенді жиі естиміз. Бұл қаншалықты рас? Болашақта машиналар көтерілісі болуы мүмкін бе? Бұл видеода смартфондар бізді қалай бақылайтынын тарқатып айтамыз. Адам денсаулығын бақылайтын қосымшалар, фитнес-браслеттер пайда болғалы бері өмірімізге биометрия ұғымы енді. Биометрия – бет әлпет, саусақ ізі, қол тамырларының суреті, қан тобы немесе көз қарашығының арнайы суретінен адамды толық тануға мүмкіндік беретін жүйе. Қазір көп мемлекет биометрияны адамның жеке басына қатысты мәліметтерді, материал объектілерін қорғау үшін түрлі салада қолданады. Forbes-тың айтуынша, 2019 жылы Қазақстанда алғаш рет биометрия туралы пилот жоба қолға алынды. Оның мақсаты мемлекеттік қызмет көрсету кезінде адамдарды құжатсыз саусақ ізі және бет әлпеті арқылы тану, олар туралы ақпарат алу. Ал 2016 жылдың соңында бірінші рет дактилоскопиялық және геномдық тіркеу туралы заң қабылданды. Ол бойынша ішкі істер органдары қазақстандықтардың елде тұрақты өмір сүретін шетел азаматтары мен азаматтығы жоқ адамдардың саусақ ізін алуға құқылы болды. Банкте ақшасын сақтап, түрлі операция жасап жүрген қазақстандықтар елде биометрияның дамып келе жатқанынан хабардар. Бірінші несие бюросының бизнесті дамыту жөніндегі директоры Әсем Нұрғалиева, Қазақстанда бұл жүйе ұлттық деңгейде, коммерциялық және мемлекеттік секторда қарқынды дамиды дейді. Бірнеше жыл бұрын смартфондарды құпия сөз арқылы ғана қорғайтынбыз. Алайда заман өзгерді. Хакерлерге құпия сөзді біліп алу қиын емес. Сол себепті смартфондар да биометрияны қолдануға көшті. Бұл ыңғайлы әрі қауіпсіз. 10 жыл бұрын технологиядағы бұл прогресс смартфон шығарушы компаниялар үшін де таңғажайып құбылыс еді. Ал қазір екінің бірі күніне 10 шақты рет телефонына саусағын немесе Face ID пайдаланады. Бүгінде тіпті үйдің ішіне бейнебақылау орнатамыз. Дегенмен адамдарда сол камера біз туралы көп мағлұмат біле ме деген қорқыныш бар. Сіздің телефоныңыздағы қосымшалар мен әлеуметтік желілер 1-2 сағат бұрын сөз еткен заттарды жарнамалағанда үдей түседі. Бірақ бір қызығы, технологияның бізді бақылауына рұқсатты өзіміз беріп отырмыз. Google, Facebook-тың жасанды интеллектіне біздің бір сөзіміз жеткілікті секілді. Бірден қағып алып, сол затты әлеуметтік желіде автоматты түрде жарнама ретінде шығарып береді. Google-дың бұрынғы қызметкері Тристан Харристың сөзінше, Facebook пен Google әр қолданушыны зерттеп, анализ жасап, аватарын, яғни вуду қуыршағын жасап қойған. Оның айтуынша, мұндай технология компаниялары бізді жақсы білетіні соншалық әңгімемізді тыңдап отыруға уақытта жұмсамайды. Бірақ бұл бізді смартфоннан жасырын ешкім тыңдамайды деген сөз емес. Каспер лабораториясының антивирус эксперті Виктор Чебышев, адам жарнама модулі бар қосымшаны жүктесе болғаны, бағдарлама ол туралы ақпаратты үшінші жаққа сата алады дейді. Оның үстіне қажет локацияға келген кезде смартфон микрофонын қосатын шпиондық қосымшалар да бар екен. 2018 жылы The New York Times журналистері осы тақырыпқа қатысты зерттеу жүргізген. Нәтижесінде Facebook өз қолданушыларының жеке мәліметін 10 жылдан бері Apple, Samsung, Microsoft, BlackBerry және тағы басқа 10 шақты гаджет шығаратын компаниялармен бөліскені белгілі болды. Facebook біздің телефонымызға жүктелген қосымшаларды, байланыс операторын, интернет провайдерді, Wi-Fi, Bluetooth, қуат көзін, жад өлшемін, экран бетін біліп отырады екен. Ал жүрек қағысы, етекір циклы және өзге де денсаулыққа қатысты ақпаратқа ие фитнес-браслеттер қауіпсіз бе? 2017 жылы Strava спорттық қосымшасында болған қызық оқиғаға тоқталайық. Шығарушылар әлемдегі миллион адамның белсенділігін көрсететін жылу картасын ашық түрде жариялаған болатын. Бір қарағанда бұл үлкен мәселе емес сияқты, бірақ шикілік кейін байқалды. Кей араб және Африка елдерінде фитнес-гаджеттер аса танымал емес. Ол жерде трекерлерді тек шетелдік әскери қызметкерлер қолданған. Салдарынан бүкіл әлем ақш-тың Ауғанстан мен Сириядағы жасырын әскери объектілерін, ЦРУ-дың Сомалидегі базасы мен Йемендегі зениттік зымыран кешенінің орнын біліп қойған. 2016 жылдан бастап ақш армиясы видео мен дыбыс жазуға, фотосуретке түсіруге, немесе Wi-Fi арқылы деректер жіберуге болатын жеке құрылғыларға тыйым салған болып шықты. Яғни, фитнес-браслеттер арқылы сіз елшілік қызметкерлерін, шетел қонақтарын, матростарды, поляр зерттеушілерін, тіпті солтүстік Кореяның шенеуніктерін, басқаша айтқанда, жер планетасындағы кез келген адамды бақылай аласыз.
2014 жылы ақш-тың федерал сауда комиссиясы зерттеу жүргізді. Олар 43 танымал фитнес қосымшалардың 20-сы жарнама берушілерге, талдаушыларға, сатушыларға, сақтандырушыларға және Google-дың еншілес компанияларына пайдаланушы туралы ақпаратты сататынын анықтаған. Ал фитнес қосымша пайдаланушылардың аты жөні, жынысы және жасы сияқты қарапайым ақпаратты 70-тен аса компания оңай таба алатын болып шықты. BestVPN.com сарапшысы Рейл Уолштың айтуынша, сақтандыру компаниясына сатылған денсаулыққа қатысты интим мағлұматтар жеке өмірімізден гөрі қымбатқа түсуі мүмкін. Яғни бұл деректер арқылы адам өмірін сақтандыруға құқылы ма жоқ па, немесе сақтандырушыларға қауіп төндіре ме жоқ па анықтауы мүмкін. OpenVPN компаниясының бас директоры Фрэнсис Диния бұл тәжірибенің толық заңды екенін айтады. Олардың кез келген әрекеті платформалардың қызмет көрсету және құпиялылық саясатында айқын көрсетілген дейді. Смартфонның аңдуы, жеке мәліметтердің сатылуы, таралуы қауіпті. Бірақ бұл нәрсе қаншалық қорқынышты болып естілгенімен, оның бәріне Face ID, Touch ID қолданғанда өзіміз рұқсат беретінімізді ұмытпаған жөн. Сол себепті әр қосымшаға сақтықпен қарау керек. Лицензиясы бар қосымшадан бөлек қосымшалар еш зияны жоқ болып көрінеді. Бірақ олар сізді алдап соғып, түрлі әрекетке итермелеуі мүмкін. Сол үшін root, Wi-Fi үдеткіш, батареяны үнемдеу секілді қосымшалардан аулақ болыңыз. Ал сіз көрермен, өзіңіз туралы жеке ақпараттың жиналып, сатылуына қалай қарайсыз? Комментарий бөліміне пікір қалдырып, арнамызға жазылыңыз.